Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, қайырлы таң. Елде тасқынның беті қайтпай тұр. Синоптиктердің болжауынша, Қазақстанның шығыс, батыс, солтүстік, оңтүстік өңірлеріндегі 11 облыспен Алматы қаласында су тасу қаупы 6 сәуірге дейін сақталмақ. Бұған себеп қардың көбі сөгіліп, өзендердегі мұздың еруі. Ал Павлодар облысында Шүлбі су қоймасынан ағызылған су жағылғанға жұдырық болайын деп тұр. Қазіргі таңда тасқын басу қаупінде тұрған облыстардың барлығында құтқарушылар тәулікті кезекшілікке көшіп, тұрғындарды ескертіп қойған. Қостанай облысындағы Аят өзенінде мұз жару жұмыстары жүргізілді. Тарановская ауданы маңында атқарылған істің арқасында 8407 текше метр мұз жарылды. Мұндай жұмыстар тағы Тарановская мен Красносельская елді мекендерінің жанында атқарылды. Бұдан бөлек құтқарушылар Майская селосының маңында да 4800 текше метр мұзды жарған. Жалпы бұл жұмыстарға 30 адам мен 11 бірлік техника жұмылдырылған. Жарылғыш заттар қойылған жерлерде мұздың қалыңдығы 1 метрге дейін жеткен. Сирияның шығыс Гута аймағынан 1100 содыр мен олардың отбасылары Алеппоға жеткізілді. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Аймақтан гуманитарлық дәліз арқылы соңғы айда 136 мыңнан астам адам деэскалация аймағына көшірілген. Оның 25 мыңы содырлар. Бейбіт тұрғындарға қақтығыс өңірінен шығуға 5 сағаттық гуманитарлық үзіліс беріліп отыр. Олар 27 ақпанда жарияланған болатын. Үкіметке қарсы соғысып жатқан қарулы топтардың қолында тек Дума қаласы қалған. Шаһарды тастап шыққан адамдарға дәрігерлік және басқа да көмек көрсетіліп жатыр. Айта кетейік, шығыс Гута деэскалация аймағы деп жарияланған еді. Мұндай шешімді кепілгер елдер Ресей, Түркия мен Иран мемлекеттері бірлесе қабылдады. Алматы облысында бастау бизнес жобасына қатысушылар қатары көбейіп келеді. Былтыр пилоттық жоба ретінде қолға алынғандықтан оның пайдасын жұртшылық жіті түсіне алмаған еді. Сондықтан кәсіпкерлікке бейімдеудің бір айлық дәрістері небәрі 7 ауданда өткен болатын. Соның өзінде 1312 адам өзіне қажетті ақпараттар алған. 4 адам грантқа ие болса, 8 адам шағын балабақша ашқан. Кәсіпкерлікке икемді тағы 7 азамат шаруа қожалығын ұйымдастырса, бір адам бөдене өсіретін шағын шаруашылық ашқан. Нәтижелі жұмыспен қамту және кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттің бағдарламасы аясында жүзеге асырылатын жобаға биыл аймақтың 16 ауданы мен 3 қаласы түгел қамтылмақ. Ал кәсіпкерлікке кірісудің беймәлім қырларын үйренуге ниет білдірушілер 3000-нан асып отыр. Биыл бізде 3 миллиард 900 миллионнан жуық ақша бөлінген, несиеге қарастырылған. Сонымен қатар бізде гранттар бар, қайтарылмайтын мемлекеттік гранттар бар. Соған да адамдарымыз, біздің оқытушыларымызды қатыстырамыз деп жоспарлап отырмыз. Солтүстік Қазақстан облысында өз ісін ашып, шаруашылығын одан әрі жандандыра мың дегендер биыл несие қаржыға қарық болмақ. Өйткені елбасы бастамасынан кейін өңірде жеңілдетілген несиеге бөлінетін сома 2 есеге артып, жалпы сомасы 4 миллиард теңгеге жетіп отыр. Айта кету керек, өткен жылы өңірде 2,5 миллиард теңгенің 712 жобасы сәтті жүзеге асты. Нәтижесінде тек 407 адамға несие ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы берілді. Оның 80% мал шаруашылығы саласында. Ақшаның аз болуына байланысты былтырғы жылы көп адамдар өз істерін жүзеге асыра алмай қалды. Биылғы жылғы ондай жағдай болмайды деген ойдамыз, өйткені несие сомасы көбейіп отыр. Облыс бойынша 1 миллиард 700 миллион теңге сомасы қарастырылып отыр қазіргі уақытта. Осы беріліп отырған сомасына 800 адамдай өз істерін ашады деген ойдамыз. Оңтүстік Қазақстан облысында сәуірдің 8-нен шегірткеге қарсы дәрілеу жұмыстары басталады. Биыл өңірде 350 мың гектар жерге улы химикат себіледі. Оның ішінде 340 мың гектар алқап Марокко шегірткесіне қарсы дәріленбек. Облыстық аумақтық инспекцияның хабарлауынша, Марокко шегірткесіне қарсы өңдеу шараларының сапалы болуын бақылау мен ұйымдастыру жұмыстарына аудандар бойынша 48 инспектор және 19 автокөлік бөлінеді. Сондай-ақ аймақта италиян
Британдық Прус пен Азиялық шегірткеге де қарсы шаралар қатар жүргізеді. Жалпы жәндіктерді олау жұмысына 400-ге жуық маман тартылмақ. Өткен жылы өңірде шегірткеге қарсы 430 мың гектар жерге дәрі себілген болатын. Облыстағы зиянкестің негізгі ошақтары Сарағаш, Шардара, Арыс, Ордабасы аудандар. Химиялық өндеулерге неоникотиноид және фосфор органикалық қосынысы препараттар келатыр. Қазіргі алғашқы партиясы 100 мін гектарға жететін препараттар олыс көлеміне ертен келеді. Қалған препараттары 8-ші сәуірге дейін толық жеткізіледі олыс денгейіне. Аталған көлемдерге Марокко шегірткесіне қарсы 91 дана жер үсті бір күш техникалары жұмылдырлады. 8 Ан-2 ұшағы осы химиялық өндеу жұмыстарына қатысады. Ақтаулық полицейлер айыппұл төлеуден жалтарып жүрген көлік жүргізушілерінен 5,5 миллион теңге өндіріп алды. Бұл 3 күндік борышкер акциясының қорытындысы. Әр 90 сайын өтетін дәстүрлі шараға сот орындаушыларымен авто ураган жылжымалы кешені жұмылдырылды. Шатырына орнатылған бейне камералары арқылы айыппұл не салық төлемей жүргендерді жол үстінде анықтап беретін ақылды машинаның көмегімен 1 миллион теңге өндіріліп, 5 көлік авто тұраққа қамалды. Олардың иелерінің жалпы берешегі 100 мың теңгеге жуықтайды. В результате данной оперативно-профилактического мероприятия борышкер борышкер акциясы кезінде 2 миллион 758 мың теңге көлемінде әкімшілік жазалар тағайындау бойынша 267 қаулы қабылданды. Сондай-ақ 5 миллион 861 мың теңге айыппұлды мәжбүрлеп өндіріп алу жөніндегі 523 қаулы жеке сот орындаушыларға жолданды. Бас аяғы 3 мыңнан аса көлік жүргізушілеріне 7 күн ішінде айыппұлдың 50% төлеуге болатындығы ескертілді. Биыл Маңғыстау облысының 6000 оқушысы жаңа мектепте білім алатын болды. Қазір 5 бірдей ауданда 9 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Оның шеуі халқы тығыз орналасқан Жаңаөзен қаласында бөгет өруде. Білім нысандарының құрылысына қажетті қаражат жергілікті қазынамен қатар ұлттық қордан бөлінген. Жаңа мектептер алдағы күзде пайдалануға беріледі. Бұл оқу ордаларына ескі ғимараттар мен тар бөлмелерде оқып жатқан 5 мектептің оқушылары көшіріледі. Осы жылы біз Жаңаөзен қаласындағы, сосын Ақтау қаласында, Мұнайлы ауданында 3 ауысымды мектептердің санын жоямыз. Әлде де болса бізде тағы 3 ауысымды мектептердің саны қалады. Оны біз осы жылғы бюджеттің кезекті нақтылануында, республикалық бюджеттің қосымша тағы құрылыстар салу арқылы, 600 орындық мектептер салу арқылы 3 ауысымды мектептің санын жоюды көздеп отырмыз. Таразда еліміздің еңбегері балаларға арнап спорт алаңын салып берді. Нысан қаладағы 9-ші мөлтек ауданда бой көтерді. Кешенді алаң заман талабына сай жарақтандырылған. Мұнда бір мезетте 25 адамға дейін шыны қалады. Бұл туған жер жобасына қосқан үлесім дейді кәсіпкер. Осының арқасында 5 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Айта кету керек, қазір облыс орталығында 511 спорт нысандары жұмыс істеп тұр. Ал жалпы қала тұрғындарының 28% спортпен тұрақты түрде айналысады. Қалада тұрғаннан кейін қаланың тұрғындарынан олардың проблемаларын сіз тұрмай отларын шешуге де атсалысып жатырмыз. Осы микроаудандағы біздің балдарымыз осындай спортпен айналысуға мүмкіндік береді деп ойлаймыз. Біз де әлі де қала тұрғындарын қуантуға тырысамыз. Осы жерден автобусқа мініп таң азанмен алысқа баратын ары қаланың басына осындай кішкентай балдарға енді осында тренировка жасай берсе болады. Шаң тозаңда ойнап жүретін балада енді осында көбірек сала берсін деп ойлаймын. Дәл қазір эфирге арнамыздың жаңа жобасы таңғы хабар шығады. Ақпараттық танымдық бағдарлама тікелей эфирде көрсетіледі. Бірнеше айдарда түрлі тақырып қаузылады. Әзірге ақпараттар легі осындай. Таңғы хабардан кейін сағат 9:00-де орыс тіліндегі жаңалықтармен әріптесім Ботагөз Сарқұлова таныстырады.